Колумбияда билік пен бейбіт келісім шартқа қол қойған революциялық қарулы күштер көтерілішілер тобы қолындағы қаруының 60% өткізді. Бұл туралы ел президенті Хуан Мануэль Сантос мәлімдеді. Ел басшысының айтуынша келісімге халықаралық ұйымдар жоғары баға беріп отыр. Ал процесс Біріккен ұлттар ұйымы бақылаушыларының қадағалауымен өтіп жатыр. Алайда көтерілісшілер қаруын мамырдың 31-ге дейін тапсырып үлгермегендіктен шара маусымның 20-сына дейін созылған. Айта кетейік, өткен жылы қараша айында үкімет пен Колумбия революциялық қарулы күштері арасында бейбіт келісім жасалып, жарты ғасырға созылған қақтығыс аяқталған еді. Шартқа сәйкес көтерілісшілердің саяси қозғалыс құруы да қарастырылған.